Келер жылдан бастап 10 миллионға жуық қазақстандық медициналық сақтандыру қоры аясында тегін медициналық көмекке жүгіне алады. Ал қалған 8 миллионы жалақысының 1% қорға аудару арқылы емханаларға ақысыз қаралады. Осылайша медицина саласы жаңа реформаға көшеді. Бүгін осы салаға қатысты барлық құзырлы орган өкілдері дайындықтарын пысықтап, соңғы жаңалықтармен бөлісті. Тілшіміз толықтырады. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің енгізілуіне небәрі бір апта қалды. Жаңа жүйенің тиімділігі қандай, халық қаншалықты ақпараттанған? Біз бұл туралы халықтың өзінен сұрап білуді жөн көрдік. Аға, сәлеметсіз бе? Жалпы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру дегеніміз не? Сіз ол туралы естіген бе едіңіз? Естіген, бірақ білмейді екен. Тиімділігін білесіз бе? Жоқ. Өзіңіздің әлеуметтік мәртебеңізді білесіз бе? Жоқ. Сақтандыру ол өте жақсы болар еді. Бір жағдай болған кезде қорынан сол көмектесуге деп ойлаймын. Арықтап көргім жоқпын, осы болатын нәрсеге де онша сеніңкіремей тұрмын енді. Халықтың басым бөлігі жаңа жүйеден бейхабар. Бірінші байлық денсаулық деп білетін қоғам үшін бұл қызметтің маңызды екені заңды. Сондықтан құлақ түріңіз, көрермен. Келер жылдан бастап тұрғындар медициналық қызметтің екі түріне жүгіне алады. Біріншісі кепілдендірілген тегін көмек, екіншісі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры. Алғашқысы мемлекет есебінен болса, соңғысын қор бюджеті қаржыландырады. Ал негізгі мақсат? Біздің мақсатымыз ауылдан бастап Астананыңға дейін барлық қазақстандықтар қазіргі алып жүрген медициналық қызметтеріне қосымша медициналық қызметтер алу керек. Ерекшелігіне тоқталсақ, енді медициналық ұйымды тіпті дәрігер таңдау өз еркіңізде болады. Кешенді ем қабылдау, диагностика, стационарлық көмектің барлығы тегін көрсетіледі. МРТ, КТ, жасанды рухтандыру сияқты ең қымбат қызметтер халыққа ақысыз көрсетіледі. Егер қызмет сапасына көңіліңіз толмаса, сақтандыру қоры құқығыңызды қорғайды. Жаңа жүйенің осындай тиімділіктеріне тәжірибелі елдің сарапшылары оң бағасын берді. Литвада медициналық сақтандыру қоры 22 жыл жұмыс істеп келеді. Осы уақытта денсаулық сақтау саласы айтарлықтай нәтижеге қол жеткізді. Ал Қазақстан жаңа бастаманың заманауи моделін таңдапты. Халыққа медициналық қызметтің екі пакеті ұсынылады. Бұл деген тамаша мүмкіндік. Сондықтан жаңа жүйе жемісті болсын деген тілек білдіремін. Балалы аналар, зейнеткерлер, мүгедектер сияқты 15 санаттағы адамдарға жарнаны үкімет төлейді. Жеке іспен айналысатындар ең төменгі жалақының 5% көлемінде төлем жасайды. Ал жұмысшылардың жарнасы арнайы қорға автомат түрде аударылады. Жұмыс беруші 2% төлейтін болады, жұмыскер өзінің жалақысынан 1% төлеп отыратын болады. Жалпы бұл сома қордың қаражат ретінде қолданып, сол медициналық сақтандыру жүйесі арқылы медициналық көмек көрсетілген шығындардың бәрі қаржыландырады. Егер адам жұмыс істемесе және жұмыссыз ретінде тіркелмесе, тегін медициналық қызметке жүгіне алмайды. Бұл жағдайда азаматтар ай сайын өзіне жарна аударуы тиіс. Тағы бір ескеретін жайт, сақтандыру қорының қаражатымен шетелде емделуге мүмкіндік жоқ. Жаңа жүйе жайлы қосымша ақпаратты 1406 нөмір арқылы анықтауға болады. Басты қағида, қарапайым халық үшін медициналық қызметтің қолжетімділігі, қаражаттың үнемділігі болмақ. Раушан Сайлауқызы, Жандос Манаш, Қазақстан ұлттық телеарнасы.